Сәлем, достар, достар. Бүгін бізде ауылдағы өмір деген видео. Бұл, ой, бұл бізде осы қыз, бұл Алматыдан келген қыз, қалалық қыз емес, сондықтан Алматыдан. Бүгін ауылдағы өмір бірінші серия. Мен видео салмай кеткеніме кешірім сұраймын. Ол да бір себеп болды оған. Ал ендеше біз бастайық. Так. Ой, ой, әже, қалайсыз? Ой, алтыным сол. Қызым, қалайсың? Ой, қызым сол. Қалайсың, Айаружан? Ауылға келмей кеттің ғой. Так, қызым, сен барып, жуынып, киіміңді ауыстырып кел, сосын тамаққа кел. Жарайды, әже. Так. Мынаны алып ұстайын. Өзімнің суретімді қойып қояйын. Так, мынау керек емес. Так. Сумкамды осы жаққа, өзімнің немді мына жаққа. Ой, жарайды, мына жаққа қояйын. Ендеше гүлімді. Так. Так. Сумкамды. Так, мынау. Осыны кие салайын. Так. Енді чемоданымды қояйын. Қолымды жуайын. Так, енді барып тамаққа барайын. О, ата, қалыңыз жақсы ма? Иә, иә, жақсы болып қалдым. Ой, шай қояйық. Қызым, сол неге келмей кеттің үйге? Менің сабақтарым болды, сондықтан шамалы уақыт болмады. Ал енді бос уақытым бар. Сабақ бітті. Сенің жасың нешеде? Менің жасым жиырма төртте. Ой, үлкен қыз болыпсың ғой. Күйеуге тимейсің ба? Әзір таппадым. Жарайды, қой, шайыңды ішіп ал, суып қалады қазір. Так, шайыңызды сағындым ғой сіздің. Шай ішіп болған соң. Так, қой, әже. Мен барып ұйықтап алайын. Жарайды, бара ғой. Так. Достар, осымен бізде ауылдағы өмір бірінші серия аяқталды. Ал қош сау болыңыздар.